Орманның арасында біреу ойнап жүр, оның аты Маугли, біліп жүр. Джунгли кітабы бұл джунгли, джунгли кітабы бұл джунгли. Багира және Балу тату достармыз. Джунгли кітабы бұл джунгли, джунгли кітабы бұл джунгли. Екеуі сондай қызық ойын ойнап жатыр. Иә, дәл солай. Акела! Акела қатты ауырып қалған сияқты. Бұл індет қасқырлар үшін өте қауіпті. Және бұл аурудың емі жоқ. Акела, не істейміз? Жоқ, бір емі бар. Ол қасқырлар ғибадатханасының суы. Айтып тұрғаның аңыз емес пе? Жоқ, ғибадатхана шынымен де бар. Соның ішіндегі су маған шипа болады деп ойлаймын. Егер сол судан жазылам десең, тездетіп сонда барғаның дұрыс. Маугли, ғибадатхана таулардың арасында орналасқан. Ал Акелланың ол жерге жете алмасы анық. Бірақ ол осылай жата берсе, өліп қалады. Дұрыс айтасың. Ғибадатхана суы шипа болса жарар еді. Бізбен бармайтын өкінішті-ақ. Ғибадатхананы көріп келетін едің. Ол ғибадатхана тек қасқырлар үшін киелі. Ол жаққа тек қасқырлар ғана бара алады. Егер қасқырлар ғана баратын болса, онда неге Маугли де еріп барады? Мен де соны ойлап тұрмын. Бұл сапарға адам баласының баруына болмайды. Мауглидің қасқырлар үйіріне қосылғанын ұмытып кеткенсің бе? Мен де қасқырмын ғой, бірақ неге мені қалдырып барасыздар? Мен де өзгелер секілді батылмын. Әдет ғұрпымыз бойынша қыз балаларға онда баруға болмайды. Мен бұл әдет ғұрыппен келіспеймін. Жарайды, дауласып тұруға уақыт та жоқ. Лали, күндердің күнінде саған да кезек келер. Жақын күнде барлығы да білетін болады. Солай ма, Дарзи? Әрине, дұрыс айтасың. Не туралы айтып жатыр, е? Абай болыңдар, бірақ тездетіңдер. Акела үйіріміздің басшысы, барлығы сендердің қолдарыңда. Уайымдамаңдар, Акеланың өмірі үшін жанымызды қиюға да бармыз. Аман оралмассыңдар. Кімнің басшы болып келетін көреміз. Мына жер тым биік екен. Тек төменге қарамаңдар. Ары қарай жол жоқ. Бәрің осы жерде қалыңдар. Мен жол тауып келгенше ешқайда кетпеңдер. Қараңдар, өзге аңдар мына тастың астынан өтіпті. Қане? Ей, Фиона! Біз жол таптық! Абай болыңдар! Қашып үлгердік. Жарақаттанып қалмадыңдар ма? Фионаны көргендерің бар ма? Ол қайда екен? Әне, көрдім! Фиона! А? Бір сұмдық болды ма деп ойлап қалдым. Бақтарыңа орай қашып құтылыпсыңдар. Сендерге ештеңе болмағанына қуаныштымын. Рас айтып тұрмысың? Сонымен, Маугли, басқа жол таптым дедің бе? Жақсы болған екен. Қане, көрсет. Қара, мұнда көпір бар екен. Менің ойымша, мына жолмен барғанымыз дұрыс болар. Байқасаң, жел мына жақтан соғып тұр. Бұл көпір қауіпті сияқты. Өзің де көріп тұрсың. Көпір ескі ғой. Біз көппіз. Бәрімізді бірдей көтере алмайтын сияқты. Әрине көтере алады. Мен бақылап тұрамын. Бәріміз осы көпір арқылы өте аламыз. Бұл тым қауіпті. Сен үшін солай. Бірақ бұдан батыр қасқырлар қорықпайды. Біз жол таптық, қараңдар. Міне. Көпірді адамдар соғыпты. Бұл жақсы белгі. Бұл көпірді де, және ғибадатхананы да соққан адамдар. Ендеше сол көпір арқылы өтейік. Жоқ, меніңше мына жолмен жүргеніміз дұрыс. Тым алыс болып кетпей ме, Маугли? Егер өзің қорқып тұрсаң... Бірінші мен өтейін, осында күтіңдер. Уақыт тығыз. Екеуміз осы жолмен барайық. Ал Дарука мен Буала Акеланың көпірден өтуіне көмектеседі. Біз күте тұрамыз. Сен жолды көріп кел. Егер барар жерімізге тез апарса, осы жолмен кетеміз. Мен тез қайтып келем. Оны жалғыз жібергеніміз жарамас. Бұл тым қауіпті ғой. Дүние. Мына тастың құлағанына көп болмаған. О, олай болса біз дұрыс келе жатырмыз. Қара, Мауглидің іздері. Мына жартас тым биік екен. Абайла, құлап кетерсің. Рас айтасың. Егер мен құлап қалсам, басқаларды көпірден өтуге мәжбүрлейсің. Олар да көпірден төменге құласа, арманың орындалып басшы боласың. Маугли, бұлай ойлауға қалай дәтің барды? Меніңше, көпір арқылы барар жерімізге тезірек жетеміз. Сен өтірікшісің. Өзіңнен басқаны мүлдем ойлағың келмейді. Ал мен Акеланы аман алып қаламын. Мені ешкім де тоқтата алмайды. Фиона! Көмектес! Көмектесіңдер! Дауысты естідің бе? Маугли! Лали! Маған көмектес! Біз Мауглисіз ешқайда бармаймыз. Мүмкін ол тірі қалған шығар. Оны іздеуіміз керек. Кешірім сұраймын. Бірақ ол көріністі өз көздеріңмен көргендеріңде ол қауіп-қатерге бас тікті. Оның тірі қалғанына күмәнім бар. Нағыз батырымыз Маугли еді. Енді кетуіміз керек. Қайғылы оқиғаға душар болғанымыз өкінішті-ақ. Бірақ қазір Акелланың денсаулығын ойлағанымыз дұрыс. Оның ауруына шипа табу үшін әрі қарай кетуіміз керек. Егер Мауглидің айтқанына сенгенімізде, біздің де қауіпке тап болатынымыз анық еді. Мен таптым! Бауырым, сен тірі екенсің ғой. Бірақ қалай? Құлағаныңды өзім көріп едім. Мені ол жерден құтқарып қалған Лали. Сен Акеланың айтқанын мүлдем тыңдамайтын болыпсың, Лали. Біздің соңымыздан ерме. Егер Лали келмегенде, мен тірі қалмас едім. Ол менің өмірімді сақтап қалды. Мен де көмектестім. Кішкене болса да, көмегім тиді. Сонымен, бүгіннен бастап жаңа ереже енгіземін. Лали, ересектер тобына қош келдің. Дарука, Бола, менің көпірден өтуіме көмектесіңдерші. Көпір қауіпсіз деп айтып едің ғой. Және ғибадатханаға жалғыз-ақ жол бар деп айтқан болатын. Бірақ олай емес. Өздерің де байқап тұрсыңдар ғой. Осы жерден барлығы анық көрінеді. Ал ары қарай жол бар ма? Иә, көріндер ме? Біз ғибадатханаға бара жатырмыз. Біз ғибадатханаға бара жатырмыз. Қазір демаламыз. Ал таңертең Акеланы ғибадатханаға апаратын боламыз. Акела, бәрі жақсы болады, уайымдама. Оған сенімім мол. Менің де, Маугли. Менің де. Джунгли кітабы бұл джунгли. Джунгли кітабы бұл джунгли. Екі дос джунглиді бірге зерттеп жүр.